Қыстың ұзақ кештерінде әкем бізге ертек айтып беретін, өлең үйретіп, дауыстап кітап оқитын. Шағатай тілінен оқитын болу керек. Сөйлемдері боладур, геладур, бередур, үшбу деп келеді екен. Кейбір түсінбеген сөздерімізді әкем ежіктеп отырып мағынасын ұғындырады. Совет өкіметінің алғашқы жылдары біздің өлкемізде бұрқырап, тез өте шықты. Қым-қиғаш тартыспен, таптық күреспен, рулық айтыспен, жікшілдікпен, топ ұйымдастырып тор жаюмен, жала жауып жарға итерумен шұғылданған бұрынғы байлар жасырын тұзақ құрып жанталасып бақты. Олар кедей туыстарының тасасында тұрып алып, жаңа өмірге тас атқылады. Адал жандарды аяқтан шалуға ұмтылды. Ауылдағы үстемдікке, болыстыққа, уездегі ықпалға ие болуға қол созды. Әдетте мұндай қым-қиғаш талас сайлаудың алдында басталушы еді. Байлардың мүддесін қорғап, соның сойылын соққандар мұндай тартыстарды лезде өз пайдасына жаратып, қарапайым еңбеккер халықтың назарын негізгі нысанадан ауытқытып жіберуге тырысты. Бұл сияқты жікшілдіктің салдарынан ауыл арасының бірлігі шытынай берген еді. Елге уәкіл келгіштеп алды. Олар жаңа тәртіптің, жаңа нұсқаның мәнін, кедейлердің правасы жайлы жиналыстарда түсіндірді. Мұндай уәкілдердің көп келетіні сонша, тіптен ел олардың аты жөнінде біліп үлгермейтін. Сондықтан өздерінше ат қойып, айдар тағып алады. Уәкілдің түр-тұрпатына, жүріс-тұрысына, мінез-құлқына, ақыл-ойына қарай әрқайсысы өзіне лайық атқа ие болады. Дударбас, шаш қойғанын, шашты уәкіл, тақыр-иек қырмасақалдысын, көк-иек уәкіл, шошайма бас киім кигенін, молда торғай, тағы бірін жаутымақ уәкіл деп атайтын. Енді бір уәкіл әрбір сөзін боевой приказ деп айта берген соң, оны боевой приказ деп атағаны есімде. Тағы бір уәкіл астына ат мінсе қара сорпа етіп қамшылайтын да жүретін. Мұны көрген ел уәкілді ат соры деп атап кетті. Келген өкілдің мән жайына, жөн жобасына қарай қойылған аттар қаншама еді. Жер уәкілі, су уәкілі, салық уәкілі, ағарту уәкілі, сайлаушы уәкілі, айдаушы уәкілі дегендердің бәрі де біздің ауылға ат ізін салғандар. Уәкілдер неге екені белгісіз тез ауысушы еді. Ел мұны әр саққа жүгіртіп жүрді. Менің бала қиялым соның бәрін егжей-тегжей байыптай бермейтін. Әкем бұл кезде 60-ты алқымдап қалған еді. Сондықтан ауылдағы қызу өмірге белсене араласа алған жоқ. Оның есесіне көкем үй бетін көрмейтін болды. Жиналыс атаулының бәріне қатысып, сайланбаған қызметі қалмады. Сондықтан елеуліктің жүздіктің арасынан делегат боп сайланды. Ауыл советтің төрағасы да болды. Қосшы одағының бастығы да болды. Бір рет болыстық қосшы одағы бастығының орынбасарына сайланғаны да бар. Дегенмен, қанша талпынып, қанша құлшынғанымен көкем әйгілі адам бола алмады. Сайлау сайын көтерілудің орнына қызметінен зырғып түсіп жататын. Бұған кінәлі оның қабілетінің аздығы емес еді. Көкем ауылдағы жікшілдердің жемі боп қала беретін. Серкебай нағашым көкеме кездескен сайын қыжғырып, өз орны үшін таласа алмаған ынжықсың. Нағашы бабаң Текебай биге тартпай, түп сүйегіңді қорлап жүрсің. Соның бәрі Құраннан безіп, құлдық етуді ұмытқаныңның кесірі, деп кейіп отыратын. Ел жақсылары қара тізімге ілініп жүргенде 6 ай қызметке ақымақ торғай да шыдайды, деп келемеждеуші еді нағашым. Міне, мен жарықтық әкем Текебай бидің аруағына таңба түсірмей, әлі күнге дейін Серкебай би атанып жүргем жоқ па? Деп қамшысымен жер сабалайды. Ал сен күшік болсаң, мас кісідей әр қызметтен бір құлаумен келесің. Намыстанып өлетін болдық қой түге. Көкем ақталмақ боп, жаңа тәртіп жайлы түсіндіре бастайды. Ондайда, тауыққа жұмыртқасы ақыл үйрететін болған ба? Деп кекететін Серкебай нағашым. Есердің естіге жөн үйреткені ме шынымен? Нағашау, сіздің шалқыған дәуіріңіз өтіп барады ғой. Ендігі өмір талабы өзгешелеу. Сен не деп отырсың, әй ынжық? Деп Серкебай көкемнің кеудесін қамшымен нұқиды. Қалай деп көкейсің шірік? Не дедің сен?
түк те дегенім жоқ, жай аузымнан шығып кетті, деп міңгірледі көкем. Үлкеннің бетінен алғанды саған көрсетермін мен, деп нағашым болқан талқан болады. Кіммен бәсекелесетініңді тапқан екенсің, қотыр бұзаудай арқандап қоюға әлі шамам келеді. Көкем арқасын қамшы осып кетпесін деп үнсіз отыра беретін. Оңтайлы сәті келгенде осынау адуынды шалдан аулақ жүруге тырысып, сыртқа зып беріп шығып кетеді. Шал оның соңынан біраз ұрсып бұрқылдап отырады. Япыр-ау, заман не боп барады? Әлдилеген балаң әдептен асып арпалыса бастаса, жақсы адам болама деп үміттенген адамың өзіңмен жағаласа не дерсің? Әттең, мына тасыраңдаған жаман неме өз сүйегім ғой, әйтпесе аяқ қолын керіп тұрып көкпар тартар едім. Сонан соң қабағын тұнжыратып, сақалының ұшын шайнап біраз үнсіз отырады да әжеме тиіседі. Мұндай әумесер жиынды несіне тудың, әпке? О не дегенің, қарағым, деп әжем абыржи қалатын. Алланың бергені осы болса амалым қанша? Өз қолыңды өзің кесе алмайсың. Әйтпесе ғой, әйтпесе. Мынау өңшең шолақ белсенділер ақ титығыма тиіп болды, деп ашуланады Серкебай. Ең ақыры өз жиенің бетің бар, жүзің бар демейді. Сіздің дәуіріңіз өткенде былжырайды. Бұл қартайғанда естері сөзім беді. Сен енді серкеш жан, балаға кешірімді бола ғой. Байқамай айтып қалған шығар, деп әжем бәсең үнмен күбірледі. Байқамай қалған шығар? Қайдағы байқамай? Деп Серкебай кекесінмен күлді. Мен оған байқамағанды көрсетермін. Мен есірген белсенділерді итке тастайтын сүйекке таластырамын әлі. Аш қасқырдай арсылдатып қоярмын. О не дегенің, Серкеш? Өз адамдарың емес пе? Деп шошып кетті әжем. Хей, есек, деп айқайлайды Серкебай. Үйге кір. Көкем сонда ғана қайтып оралады. Аяғыма жығылып кешірім сұра, деп бұйырады шал. Көкем не істерін білмей дағдарып тұрып қалды. Момынтай-ау, оның не, кешірім сұрай ғой, жас үлкен нағашың ғой, деп араға әжем түседі. Көкем өжеттігін қойып тізе бөгеді. Серкебай нағашым да ашуын лақ еткізіп төге салып, көкемнің тентектігін лезде кешіретін. Біздің үйдегі тап тартысының таңбасы осылай есімде қалып қойыпты. Ал ел арасындағы таптық күресті мен жол жүнекей баяндап, өзімнің өмірге араласқан сәттеріме орай айтармын. Ауылдың қоғамдық жағдайы, ел ішінің өресі қандай болғанын өзімнің де өсу өреме сәйкес әңгімелермін. Әзірше асықпай-ақ қоялық. Әйелдер теңдігі, қалың мал жойылады, қыздар сүйген жігітіне шығады. Революция жылдарында әйел теңдігі жөнінде алғаш естіген сөздерім осындай. Бұл сөз көп адамды ойландырса, көп адамның көңілінде күдікте тудырды. Әйелдер не де болса бір жақсылықтың нышанын іштей ұққандай үнсіз қуанып еді. Әлденені асыға күтіп, тағатсыз толғанысқа түскен жайлары бар сияқты. Әжем ғана бұл сөзге құлақ аса қойған жоқ. Адам заманнан қалыптасқан, сүйекке сіңіп сыры болған әдет лезде сеңдей бұзылып жүре берді дегенді бір түрлі ұғымына сыйдыра алмайтын сияқты. Бұл ойын бізге де білдіріп қояды. Қалың мал деген ата-бабамыздың салып кеткен жолы ғой, қашаннан қалыптасқан кәдеміз емес пе? Менің шешеме де қалың мал төлеген, маған да қалың мал төледі. Қыздарымның қалың малын алып құтты орнына қондырғанмын. Ұлдарыма қалың мал төлеп келін түсіргем. Енді немерелерім қалың малсыз ақ жөндерін табады дегені несі екен? Ол осылайша күңкілдеп қояды. Қалың малсыз өзге босағаны аттаған қызда қандай қасиет бар дейсің? Құны жоқ қызды кім сыйламақ? Ондай қызды байларын тегін алып, тегін қуып жібермей ме? Өз аяғымен келіп, өз аяғымен кетті деген сөз болмай ма? Қалың мал алмадым дегенше жасау жасалмайды, той өтпейді десеңші. Оның не қасиеті қалар дейсің? Деп өз-өзінен бұрқылдайды. Жоқ, олай бола қоймас. Мен тірі тұрғанда қалыңсыз қыз бермеспін. Менің жолыммен, менің жөніммен жүресіңдер. Ал мен өлген соң не істесеңдерді еріктерің. Салалы тараштап өрген 8 бұрымы иығына төгілген апаларым түкке түсінбей әжеме аңтарыла қарайтын.
Әжемнің қатулы жүзі, түнерген қабағы, зілді даусы олардың нәзік жанын қалтыратып, өздерін абыржытып тастаушы еді. Осынау сәби сезімнің қайғысына масаттанғандай, мен орнымнан ұшып тұрдым да әжеме тіл қаттым. Ал мені қалай үйлендірмексің? Әжем күліп алды. Алдымен мына шүйке бастарға, құда түскен жерден қалың мал алайын, қабырғамызға шыр байлап әлденіп алайықшы. Сонан соң іздеп жүріп сұлу қалыңдық тауып берем. Қалың малында аямай төлеп, өзіңді де аяқтандырамын. Сонан соң үй болды деген осы, өз отауың бар, томпаңдаған келінімді жұмсап қойып, жылы жұмсағын жеп, ізетін көріп, көсіліп отырмаймын ба? Деп мейірлене күліп сөзін жалғастырды. Тек Тәңірім соған жеткізсін. Сол қуанышты кезге дейін тірі жүрсем деп тілеймін Тәңірімнен. Әжем күрсініп қойды. Қиялы әлде қайда жетелеп кеткендей өз сезіміне кенеліп отырған сияқты. Апаларым мен жаққа ала көзбен қарап жауығып алғандай. Өйткені әжем мен үшін, менің болашақ кербез келіншегім үшін оларды қосақтап күйеуге беретіндей көріп тұр. Мен болсам оларды табалаған жанармен талап тастағандай маңғазданып киіз үйден шықтым да ойнау үшін әуіт жаққа жүгіре жөнелдім. Күн ашық еді. Асқар таудың алып бейнелері айнадай таза судың түбінен көрініп тұр. Балшық илеп балалық ойынға беріліп кеткен екем. Кенет әлде біреу өзім илеген балшығымен өзімді төпеп, үсті басыма жағып, бас көзге қарамай жұмарлап, кез келген жеріме соққылап есімді кетірді. Не болғанымды білмей шыңғырып жіберіппін. Байқасам зәрі ерке, әрі өжет, әрі намысқой менен 2 жасы үлкен ортаншы апам Әлиман екен. Мен долданып қуа жөнелдім. Кесекпен атқылап келем. Әлиман көйлегінің етегі далбаңдап безіп барады. Сол күйі үй төбесіне шығып жиылы тұрған пішенге жасырынды. Сонда отырып мені мазақтайды. Масқарай, албастай, сауым, кір қожалақ, құбыжық, ұсқынын қарай көр, көзінен сорасы ағып тұр. Тағы сұлу қызға үйленем дейді. Сонан соң пішен төбесінде жатқан жарты қышты ұстап түсті. Кеудесін менменсей тік көтеріп, есі болса бірде-бір сұлу қыз саған тие қоймас, деді. Әжеме айтып сазайыңды тартқызармын. Сені өзі ақсақ, көзі көр, тісі кетік, мұрны пұшық, кемиек, басы таз сүмелек біреуге бергізермін деп дүниедегі ұсқынсыз нәрсенің бәрін асығып үсігіп санап жатырмын. Шыдай алмаған апам. Ондайыңа бара қоймаспын, басыңа шайнап жақ, деп қолындағы кесегін маған қарай атып жіберді. Мен бұғып қалдым да шегіншектей бердім. Апам маған тигізе алмағанына ызаланып жұдырықты жаудырып жіберді. Қалай қарсыласарымды білмей жанталасып жатырмын. Бұйығы әйел қауымымен алғаш рет осылай қақтығысып едім. Тұңғыш рет ортаншы апам өз ожданын қорғау үшін мен сияқты қалың мал иесімен ашық айқасқа шыққанын көріп едім. Әжемнің айтқаны болды. Менің әпкелерімнің бәрі әже жолымен ұзатылып, қалың малға сатылды. Үбиян жастайынан Шегір руынан Жарылқап байдың Мамыт деген баласына атастырылған екен. Олардың елі Шақпақ тауының етегінде еді. Жарылқаптың біздің Нығмет әулетіне жақындығы да бар көрінеді. Қыз беріп, қыз алысып отырған 2 ел сүйек жаңғыртпақ болып, Үбиян мен Мамытты атастырса керек. Жұт кезінде Жарылқаптар мал-мүліктен жұрдай болып, қаратаяқ кедейлерге теңескен екен. Сонан көп ұзамай әкесі мен шешесі дүние салыпты да, Мамыт пен кіші інісі Нығмет байдың Сайлаубай деген үлкен баласының қолына келіпті. Мамыттың інісі менімен құрдас еді. Нығмет ұрпағы 2 анадан тарағандықтан бас қосып 2 топ боп аталатын. Бәйбішенің балалары Қара кемпірдің ұрпағы, тоқалдан туғандар Ақ кемпірдің немесе Анаргүл кемпірдің балалары деп бөлінуші еді. Нығмет біткендер тумасынан кекеш, сақау тілді келетін. Мамыт солардың қолында жалшылық етті де, інісі байдың қозысын бақты. Нығметтерді мен біздің жайлауға көшіп келген жаздан бастап білемін. Ел басына ауыртпалық түсіп, арып ашқан кезде Нығметтіктер ауылға жоламай алшақ жүруші еді. Енді еңсеміз көтеріле бастағанда қайтадан іргелес бола бастапты. Байдың малы егінге, шабындыққа қырғидай тиіп берекемізді ала берді.
Алайда баяғыдай бай тізесі батып қалған кедейлер бұл басынуға бас көтере алған жоқ. Сырттай жек көріп, алыстан айбат шегумен шектеліп жүрді. Әсіресе байдың шалық мінез есуастау кемпірі Анаргүл шайпау еді. Ол етек жеңі елбе-делбе болып, өрістегі мал соңынан қалмайтын. Балаларынан бастап көрінген кісінің бәрін қарғап-сілеп, шаңытып бара жатқаны. Өзім ортасында жүрмесем, малымды біреулер талап алады деп табаны жерге тимейтін. Кеш батса түні бойы көз ілмей қиқулап, қораны айналып жүріп алады. Өз басым ол кісінің жайласып отырғанын көрмеппін. Әрдайым желе жортып бара жатады. Ауыл адамдары Анаргүлден аулақ жүруге тырысушы еді. Егер абайсызда ұшырасып қалсаң, бір балағат сөз естімей құтылмайсың. Елді басынғаны сонша, ол қора-қора қойларды егіндіктің үстінен айдап өтуден де тайынбайтын. Балалары оған қой деп тоқтау айтып көрген емес. Осыған орай өздері де шетінен сараң, құнамақор, қыруар айран ашып, күбі-күбі қымыз қыжнап кетсе де, не өздеріне қимай, не жұртқа қимай отыра беретін. Ауыл адамдары байдың басынған қылығына ашық қарсы шыға алмайтын. Сондықтан алыстан жамандық шақырып, ырымшыл байдың кеудесіне үрей ұялатуға тырысатын. Ай ақсайды, жұлдыз орнынан ауытқыды, бұлт керуені бөлінді демек, бір жамандық жақын дейтін олар кемпірге. Сондықтан малға жұт келе ме, әлде топалаң тие ме, әйтеуір бір опат болатыны хақ дегенді айтатын. Кемпірдің суқаны қашып, әркімнен амал сұрап, бәледен құтылуға тырысатын. Құдай-ай, сұмдығыңды сақтай көр, бұған не амал табамын, дейтін. Сонда өзгелер, мұның бәрі диқан атаның қарғысына ұшырағаннан. Егінді таптап, шөпті рәсуа еткен малға Алла тағала жаппай жамандық әкеледі. Бұдан аман құтылу үшін егінді таптаған қой мен сиырдың 2 сауын сүтін елге таратып берген жөн. Сөйтіп сауабын алмаса ел қарғыс атады, деп шоштады екен. Сараң кемпір бұған көнсінбе? Сондықтан жұрт өзге бір оқиға ойлап табуға кірісетін. Әйткенмен есі дерті байлығынан айырылып қалмауға ауған кемпір 2-3 күн егіндікке жоламай, малды ойқастай қайырып жүруші еді. Сонан соң баяғы тас қалпына қайта түсетін. Ауылдың Жамақ деген адамы бар еді. Қылжақбас, жұртты әзілмен жазалауға жақын жүретін кісі болатын. Жас ет аңсап, қалайда тіске басар табу керек деп ойлапты да, ол бір күні қулық істепті. Асқабақтан бүркеншек бас киім жасапты да, көзі көретін, дем алатын, тілі шығатын тесік ойыпты. Сонан соң ескі тонды теріс айналдырып киеді де, әр жеріне сылдырмақ қоңырау іледі. Сөйтіп осынау албастыдай кейпімен бейіт арасына барып жасырынып жатады. Мезгін 5 болса керек. Анаргүлдің ұлы Дәулет түйе мініп диірменнен келе жатады. Дәулет бейіт маңынан өте бергенде Жамақ жалбыр тонын сүйретіп, қоңырауын жаңғыртып, даусын дарылдатып шыққан екен. Дәулеттің қорыққаны сонша ес-түссіз түйеден құлап түсіпті. Жамақ жанына келеді де жағасынан алып бірнеше рет сілкіледі. Дәулет есін жия бастағанда күңгірлік үнмен зекіп сөйледі. Мен де тілеулеріңді тілеп, әулеттеріңнің дәулетті болуына ақбатамды арнап жүрген әруақтарыңның бірі едім. Бірақ сендер байыған сайын бізді ұмытып барасыңдар. Әруаққа атайтын жанды құдайларын кеміді. Біз ашығудамыз. Бүйтіп сараңдана берсеңдер, сендерді әруақ атады. Біз сендерді қарғаймыз, малдарыңды арбаймыз, жандарыңды жалмаймыз. Төбелеріңе құйын ойнатып, шаңырақтарыңды жерге түсіреміз. Ауыздарыңды асқа жеткізбей, көздеріңді жастан кеткізбей, қаңғыртып жібереміз. Осыдан үйіңе барған соң, анау пірінен безген ата-анаң мен ағайындарыңа айт. Әруаққа атап 5 мал құдайы берсін. Құран оқытып, ауылдың тайлы тұяғына тегіс шақыртып етін таратсын. Әйтпесе ажалдарың да бізден, азаптарың да бізден. Осыны айтып, Жамақ зып беріп кетіп қалады да, Дәулет күн батқанда сүйегін әрең сүйретіп үйіне келеді. Өңі құп-қу, қан-сөлсіз, қалжырап тұр. Тісі тісіне тимей қалшылдайды. Жағы қарысқандай жарытып сөзде айталар емес. Ақыры бейіт арасынан аруаққа кездескенін әрең жеткізіпті. Жаман сөз жатсын ба? Ауылдың өсекші әйелдері естігендеріне май құйып маздатып елге жая береді. Содан құдайға мал сойылып, талай күн ел жиылып ет жесіседі. Әрине, орталарында Жамақта жүреді.
Бір күні ол мас болып отырып, өзін әшкерелеп алыпты. Кейін Жамақтың әке-шешесі дүние салған соң балалары байға жақпай жалшы болып еді. Анаргүлдің сол балаларға көрсеткен бір қорлығы әсіресе әлі күнге дейін көз алдымнан кетпейді. Жарылқасын жалшы балалардың ішіндегі ең кішісі болатын. Қозы соңында тірсектері соғылып, кеудесін әрең сүйретіп жүруші еді. Жарытып тамақ ішпей, жайғасып ұйықтамай зар қағып жүрген бала қайсы бір оңуш еді. Әйтеуір соны көргенде аяныштан жүрегің сыздап кететін. Мойылдай қара көзі жайнап тұрады. Қасына келсең иісі көктатып, еріндері жапырақ түстес жасылданып жүретін. Бірде ойын балалары Анаргүлдің сұмдық қатыгездігіне тап болдық. Ол өзге қозылардан қалып қойған бір қозыны көтеріп алып, Жарылқасынды қарғап сілеп барады екен. Жарылқасынға жетісімен таяқпен сабай бастады. Қу жетімек, көзіңе шел бітті ме? Осы қозымен ұшықтап жіберейін бе? Өлігі сұраусыз сүмелек, деп бажылдайды. Байқұс бала құтылмақ боп тарманып жатыр. Бірақ Анаргүл жібермейді. Баланың тақыр басына таяқпен ұрған сайын ісіп шығады. Осылайша бас терісі түгелдей буылтықтанып, Жарылқасын шыр-шыр етіп жалбарынды. Апатай, айналайын, апажан, аяңызшы, өлдім-ау, дейді үні әлсіреп. Бірақ құтырынып алған долы кемпір баланы тулақша сүйретіп, ескі құдыққа алып келді. Сен жүгірмекті құдық ішіндегі құрт құмырсқаның жеметейін, дейді Анаргүл шабаланып. Жарылқасынның қорыққаны сонша тіптен үні өшіп қалды. Кемпір қаршадай баланың сирағынан ұстады да құдық аузынан төмен салбыратып тұр. Бізде шыр көбелек айналып дәрменсіз жүрміз. Жарылқасын қыр етіп тарманып жан дәрмен далбасамен құдықтың қабырғаларынан таяныш іздейді. Тырналай алақанымен тырнағынан қан ағыпты. Кемпір сонда да рақымы түсер емес. Біресе көтеріп, біресе құдыққа қайта сүңгітіп баланы әлі сілкілеп тұр. Жарылқасын болса енді қармануға да шамасы келмей есінен тана бастады. Былқ-сылқ етіп оқта-текте қорқыраған дауысы шығады. Біз шыдай алмай шұрқырап жылай беріппіз. Кемпір онымызды елегенде жоқ. Қимылсыз салбырап қалған баланы көтеріп алды да жерге зірк еткізіп тастай салды. Өзі жемтікке төнген құзғындай торуылдап баланың қимылын бағып отыр. Әлден соң барып Жарылқасын есі кіргенде кемпір оны дедектетіп ауылға қарай сүйрей жөнелді. Біз жасымызды тыя алмай соңдарынан қарадықта тұрдық. Ойынымыз жайына қалды. Көз алдымызда Жарылқасынның боп-боз болып талып жатқан кейпі кетер емес. Кешке бұл көргенімізді әкеме айттым. Әкем түнерген күйі үнсіз күйінде де Нығметтің үйіне бет алды. Әкем барғанда Жарылқасын үйдің іргесінде сандырақтап жатыр екен. Алақанына салып көтеріп алып келді. Аузына сүт тамызып еді, Жарылқасын құса берді. Әкемнің түсі түтеп кетіпті. Баланы төсекке жатқызды да іргенің киізін түріп қойды. Байғұс, баланы мазаламаңдар, деді де өзі тысқа шығып кетті. Жарылқасын қыбырсыз жатыр. Қинала дем алғаны сонша кеудесі қыр-қыр етеді. Кейде әлденені айтып қатты бақырып жібереді. Еріндері қансыз бозарып, еміс-еміс жыбырлайды. Біз демімізді ішке тартып, орын-орнымызда отырған күйі Жарылқасыннан көз алар емеспіз. Әкем даладан дәрі шөптер әкепті. Сол шөптерді қайнатып, суын тұндырып алды да, суыған соң баланың аузына қасықтап қойды. Әпкелерім Жарылқасынның маңдайынан су шүберек таңып қойды. Оның қызуы көтерілгені сонша шекесіне таңған орамал кебе берді. Түні бойы кірпік қақпай, әл үстіндегі Жарылқасынды күзетіп отырдық. Тек таң алдында ғана бала көзін ашып төңірегіне қарады. Қайда жатқанын аңғара алмай баж ете түсті. Әкем маңдайынан сипап, еркелете тіл қатты. Жұбатып отыр. Қорықпа қарағым, қорықпа, дейді өзі теріс айнала беріп, кемпірге сырттай кіжіне ашуланды. Алжыған қақпастың айуандығын қараш. Әкем Жарылқасынды алдына отырғызып, дәрі шөптің суынан ішкізді. Сонан соң жуындырып алды. Жарылқасын қайтадан безгек тигендей қалшылдап кеткен соң сүт беріп төсекке қайта жатқызды. Бұл кезде күн шығып қалған еді. Жарылқасын тынышталып ұйықтап кеткен. Бәрімізде қуанып көз шырымын алуға қисая кетіппіз. Осылай Жарылқасын бір жұма төсекте жатып айға бастады. Алайда шошынғаны сонша тіптен есі ауған жандай елермеленіп жүрді.
Біз қолымыздан келген бар жақсылығымызды аямаушы едік. Анаргүл бүкіл ауылда әкемнен ғана именетін. Әкемнің молдалығы бар, Құран біледі деп қорқады екен. Тіптен жас кезінде оқыған бала деп атын тергейтін болыпты. Содан ба әйтеуір ол Жарылқасынды іздеп келмеді. Бір күндері Анаргүл баласы Сайлаубай келді. Әкемнің бетіне қарай алмай міңгірлеп кешірім сұрады да Жарылқасынды алып кетпек болды. Сонда әкем қатты ашуланып былай деді: мұның әкесі сенен де бай, сенен де басалқалы еді. Сенің де Жарылқасынның әкесі сияқты жұтқа кездеспесіңді қайдан білдің? Жарылқасын сияқты сенің балаларың да панасыз қалмасын қайдан білдің? Сенің есуас шешеңнің таяғынан өліп кетсе, бүкіл шегір ел болып келіп ер құнын даулар еді. Сонда күнің бір уыс болмас па, Сайлаубай? Әкем тағы да көптеген аталы сөз айтты да сөз соңын Анаргүлге бұрды. Ал сенің шешеңмен өзім көзбе-көз сөйлесемін. Бишара Жарылқасын үйден шығып бара жатып бізге жалтақтай берді. Сайлаубай оны дарға бара жатқандай амалсыз ілесті. Анаргүлмен әкем айтқандай-ақ жеке сөйлесті. Содан бір шама уақыт кемпір тыныш жүрді де қайтадан баяғы таз қалпына түсті. Менің Өбиян әпкем сол Жарылқасынның ағасымен атастырылған екен. Өзінің болашақ өмірлік жолдасын ауылда алғаш көргеннен-ақ Өбиян жақтырмапты. Екеуі бір-бірінен қалау таппай алшақтай беріпті. Әкем ертеде берген уәдесін бұзбай, алысқан батадан аттағысы келмей, көпке дейін қызының қарсылығын құлағына да ілген жоқ. Осылай 3 жыл жүрді. Алайда әжем немересінің күн сайын солғындап, уайымшыл болып бара жатқанын көріп, әкемді алғашқы шешімінен қайтарды. Бұл туралы Мамытқа ескертіп, әкем бұрынғы алған қалың малын қайтармақ болды. Байтана руындағы ең сыйлы адамның бірі, атақты да қадірменді, ықпалы мол, әл-ауқаты мығым Нұрбай деген кісінің Зәпира атты сұлу қызының ауылымызға алғаш келгенін ұмыта алмаспын. Оның үй ішінің бәрі таңдап тапқандай, бір-біріне сақадай сай, бірінен бірі өткен жақсы адамдар екен. Бес ұлының бәрі де сұңғақ бойлы, сымбатты да көрікті, аздап ақсиған алдыңғы күрек түстері өздеріне жарасымды әдем жігіттер болатын. Жұрт іші мін тапқыш, сын айтқыш, ат қойғыш келеді ғой. Оларға да ол лезде күрек түстер деп қойып алды. Нұрбайдың жалғыз қызы Зәбира да ағалары сияқты сымбатты, сұңғақ бойлы, толықсыған қыз еді. Оның ауылымызға келін боп келіп, алғаш аттан түскені, басын тік ұстаған күйі маңғаз басып үйге кірген әлі есімде. Ол Нығметбайдың Анаргүл деген есуас әйелінен туған 5-ші ұлы, реңсіз, мыртық, кекеш Дәулетке 2-ші әйел болып келді. Алғашқы әйелінің қайтыс болғанына да көп уақыт өткен жоқ еді. Аузы қисық болса да, байдың ұлы сөйлесін, немесе құрығы ұзын қуып жүріп алады, құрығы қысқа құры қол қалады дегендей, Айдын көлдің аққуын қалың мал Дәулетке аяқ қолын байлап берді. Осынау теңсіздік құрығында бұлқынған қайғылы неке күні. Мал бергені барады алып кетіп, қолымды кедейшілік кесіп отыр деп, бір сабас сүйгенінен айрылып, құсадан күйіп жанып, қараша үйде қан құсқандай өз тағдырына, тағылық заңына лағнет айтып, Зәпирасын жоқтап, күңіренгенде болар. Зәпира келбетті келген жан еді. Талдырмаш сұңғақ бойына әркім-ақ сұқтана қарайтын. Оның ат жақты жүзі, құрмұрыны, үлбіреген беті шығыстың сұлуларын елестететін. Жайнаған мөлдір көзі, қарлығаштың қанатындай қияқ қасы, шоқтай қызыл қалыңдау ерні өзгеше бір сұлулықтың нышанын аңғартып тұрушы еді. Өзі де айналасындағы күйкі көріністі мойындағысы келмей, өзін қоршаған сұрықсыз тірлікті көзіне де ілмей, батылда еркін жүретін. Жас келіннің мінезіндегі мұншалық еркіндік ел ішінде күңкілде туғызды. Әдепті білмейтін, тәрбие көрмеген деген сөздерде айтыла бастады. Әйтпесе қазақтың қай келіні босаған аттай салып тайраңдап еді. Жусаннан аласа, бетегеден биік боп иіліп жүрмеуші ме еді? Зәпира осынау қалыптасқан қараңғы дағдыға бірден қарсы тұрды. Ол енесі Анаргүлге де, қайнағалары мен абысындарына да орынсыз бас иіп төмендемеді. Оның көз қарасынан, қимылы мен ісінен, үнімен, мінезінен, жар бейген жаман күйеуіне деген күйеуінің ағайын туғанына деген өшпенділік оты ұшқындап тұратын. Енесі Анаргүл мен өзінің күйеуі
Еркек келінді көнбіс етіп алуға, иін жұмсартып, айтқандарына көндіруге талай-талай әрекеттер жасады. Бірақ қайсар да жігерлі Зәбира ұшқын атқан бір көзқарасымен ғана олардың аузына құм құйып, үндерін өшіруші еді. Жалғыз қатынға шамаң келмесе, бай болғаның құрысын деп, Дәулетті шешесі де, ағалары да тұқырта беруші еді. Осындайда жәрбеңдеп келіп, қоқыраңдай қыр көрсетіп тиісе беретін Дәулет кербез келіншектің жүзінен жасқанып күңкілдеп қала беретін. Соның бәріне де, өзінің тағдырына да Зәбира құлақ аспай, кекесін кейіппен жүре беретін. Қара жұмысқа қол тигізбей, қолы көсеу, шашы сыпыртқыға айналмай, қыз күнінің еркелігін жоғалтқысы келмеді. Қасақана ақ саусаққа айналғандай еркіндік атаулыға ерік беріп еді. Нығмет әулетінің өзге түңлігіне біздің үйге Зәбира ерекше ізет көрсетіп, барынша биязы болатын. Келін боп келген алғашқы жылдар осылай еді ол. Біздің үйге жиі келетін. Кім білсін, бәлкім өзі сыйыспаған ортасынан аз болса да аулақ кеткенді аңсайтын шығар. Оның басын шалқайта ұстап, маржандай тізілген ақ тістерін көрсете бұралып отырғаны әлі есімде. Ақ торғын кимешектің сыртынан әсем ораған күндігі ерекше жарасып тұрушы еді. Мен одан көз алмай қарайтынмын. Бұрын өзім аңғармаған әлдебір сезім жанымды жайлап алатын. Әлі толық ояна қоймаған ынтығу мен іштей аяныш ізін менің балғын жүзімнен оқи ма, әйтеуір Зәбира маған ерекше елжірейтін. Күз түсісі мен Нығмет әулеті Ақкөл жақтағы қыстауға көшіп, бүкіл қысты Нұрбай ауылының маңында өткізетін. Бұл кезде Зәбира перзент көріп үлгеріп еді. Тұңғыш қызы Дәулеттен аумай қалыпты. Жайын ауыз, шегір көз біреу әйтеуір. Мұны көрген Зәбираның жаны түршігіп еді. Айналасынан зәбір көріп, кеудесін қарған қайғыға іші ысталып құса боп келген Зәбира күйеуін отаудан қуып шығып, ағайындарын аластап, әкесінің үйіне кете барады. Нығмет әулетінің бірде-біреуі шұрқ етіп оның жолына тұра алмады. Келінін қайтару үшін соңынан барғандарға Зәбира мен Нұрбай ырық бермепті. Сондықтан Нығмет әулеті мен әкем мен бүкіл Үсен әулетіне хабар жіберіпті. Алыста жүріп мұқатылғанын, келіні кетіп күлкі боп отырғанын, бұл тек ер атына мін емес, бүкіл руға түскен сын, ақсаулы ақау екенін айтыпты. Ру намысына таңба түсірмей, кек алуға, болмаса бітістіруге келсін депті. Өзге үсендіктер Нығмет әулетімен тату болмаса да, мына хабар оларға қозғау салып еді. Ру намысын әрқайсымыздың арымыздай қорғаймыз деп 20 шақты жігіт атқа қонды. Оларды менің әкем басқарып Нығметтерге жүріп кетті. Бұл бүкіл аймақтағы үлкен бір дау болып еді. Анау-мынау кикілжіңге қарағанда бұл жанжал екі рудың қақтығысқан қара күшіндей еді. Бірін-бірі ақырына дейін тұқыртып кетпей тынбайтын тірескен шақ болатын. Әрқайсысы ата намысына, ауыл намысына арқа сүйеп, алыспай беріспейтін кезеңге таянған сәт сияқты. Нұрбай қайраты мол, айтқанынан қайтпайтын, айналасына ықпалды адам еді. Оны ырыққа көндіруде оңайға түспейтін жай болатын. Би кесімі бойынша мұндайда кейде келісіп, кейде керісіп, кейде қорқытып, кейде қол күшімен үкім айтылады. Келін дауы екі рудың арасында қыс бойы созылды, бірақ бітер болмады. Байланған түйін шиелене берді. Ұзақ дауға шыдамай біздің жақтың жігіттері бір ауылға оралып, оның орнына бірі қайтып бара жатты. Бүкіл ауылдың құлағы түріліп, осы даудың шешімін тағатсыз күтумен болды. Дүрліккен жұрт дүбірге елеңдеп, екі арада барып келіп жүрген жігіттерден мән-жайды сұрастырып, сыр тартады. Оралғандар келісім қай ауылда, кімнің үйінде жүріп жатқанын, кімдердің қалай сөйлеп, кімнің адуыны қаншалықты екенін әңгімелейді. Хабаршылардың айтуынша менің әкем билердің айтысында асқан шешендік көрсетіп, өзін салауатты ұстай біліпті. Үсендіктердің үлкені ретінде бүтін бір рудың атынан сөйлеп пәтуа сұрапты, тұрысар жерді нұсқапты. Алайда Қайсар Нұрбай дегенінен қайтпапты. Қызын қайтарудан бас тартып сөз дарытпапты. Қызымды қайтара алмаймын, малға келіселік деп отырып алған көрінеді. Нұрбайдың мұнысына біздің жақтың даушылары көнбепті. Мал мүлік емес, адам керек екенін айтып бұлар болмайды. Ол кезде қай қазақ шаруасын мандытқан дейсің.
Көктем шықса алақандай жерді жырту 2-3 күннің тірлігі. Бұл да әдетке сіңіп кете қоймаған жай. Елдің бәрі жер жыртып егін салмайды. Сондықтан шаруашылыққа керекті азын аулақ мардымсыз құрал жабдықты да кезінде бүтіндеп алады. Бұл ретте қыс мезгілі еріккеннің ермек іздейтін шағы сияқты. Бүкіл аймақтың еркек кіндігі кеш болса қыдырып боза ашып, таң атса туысқан аралайтын әдет еді. Осындай орынарға қара таппай жүргендер аз ғана қақтығыстың өзіне желігіп шыға келетіні де сондықтан. Сыбыс шыққан ауылға сойыл сүйретіп, жетіп баруға әзір тұратыны да сондықтан. Ауыл арасын шаңдатып, атой салып өткенге мәз мұндайда. Құрысқан арқалары жазылардай құлшына кірісетіні де сондықтан. Оның үстіне әлекке түскен Нығмет әулеті Үсен әулетіне ат шаптырып, адам жіберіп отырғанда қарап қалсын ба? Ағайынға ара түскен боп, даурықпалы сапар шексе, Сараңбайдың соғымын төрінде шіреніп жатып жеп қайтса, еріккен жігіттердің несі кетіп барады? Бай ауылының хабарына тез құлақ түргені де осыдан болса керек. Күн сайын 20-30 адам жамбастап жатып, жақ боп айтысады да, егескен жаққа арадағы ағайын ақыл беріп, дау төресі билер шешімін айтады. Жанжал иелеріне шешімнің әділдігін ойлануға 1-2 күн мұрсат береді де өздері жамағайын, жекжат жұрағаттарын аралауға кіріседі. Қайта жиналып бітіспес дауды жалғастырады. Осылайша бұл тартыс 1-2 айға созылды. Әркімнің аузына бір жалтақтап, күйеу баладан күй кетіп еді. Онсыз да тумысынан тұрқы келіспеген дәулет бүріскен үстіне бүрісіп, жарғанатша жабырейіп бітті. Жақсылық келсе, сен жақтан болар дегендей, Үсен ауылының адамдары мініп келген аттардың айналасынан шықпайтынды шығарды. Күйбеңдеп әр аттың жалын сипап, күбірлеумен жүргені. Амал не? Дәулет тілеуін бермей-ақ қойды Тәңір. Нұрбай айтқанынан қайтпай отырып алды. Запира болса жаны сүймеген жарына, қаны сүймеген жұртына қайта барғысы келмеді. Жалғыз қызының тағдырына пышақ салып, өзі отқа етергендей болған Нұрбайдың қанында әкелік сезім қайта қайнап шыға беріп еді. Қалайда қайғы тырнағынан босатып алу үшін аянып қалған әке жоқ. Құда жақтың сан түрлі ұсынысына құлақ аспай, мүлдем қатайып алды. Қаралған пышақтай бірте-бірте сөзі де алғырланып барады. Перзентінің алдындағы айыбын, мейірімсіз қаталдығын бір жола сәуір жаңбырындай жуып өтпек жайы бар сияқты. Бір жақтың қуғыншылары да талабынан танбапты. Ат сабылтып арын ту етіп келгенде арқасын жерге тигізіп қалай қайтсын? Қадалып отырып қалайда дегеніне көндіруге түйініп алған бәрі де. Талайдан бергі тартыс, іштей толқумен сапырлысқан ой ұстамды деген Нұрбайдың өзін сарсаңға салып әбден болдыртып, ақыры дау иесі Дәулетті сайысқа шақырып еді. Күні кеше өзінің сүйікті қызының ері болған мынау сұрықсыз Дәулет 5 ұлының қалағанымен жекпе-жекке шығып, жеңе алса Зәпираны әкете берсін. Ал жеңіліп қалса Зәпира деп аузын ашпасын, ат шапан айыбын төлеп аулына аттансын дейді Нұрбай. Біздің жақ қарсы алдында қаңбақша қалтырап тұрған бір шөкім кекеш Дәулеттің кейпінен шошып, Нұрбайдың ұсынысына келіспейді. Нұрбай екінші ұсынысты айтты. Ау халайық, ауылымда ат ойнатып жатқаныңа аз болған жоқ. Сен иісі Үсен әулетінің намысын жыртып аттана шапқанда, мен үкше өлбіреткен жалғыз қызымның жанына сая бола алмасам, несіне тірі жүргенім? Сен руыңды қорғасаң, мен бауыр етіп баламды қорғаймын. Сен ата намысын айдар тұтсаң, мен баламның көз жасына тұншығудамын. Сен сағым сынбасын деп күрессең, мен құса мен күйіктің лаулаған ошағына өзім тастап, жанып жатқан жас өмірге жайбарақат қарап тұра алмадым. Ендігі өмірімде сол өртке қарлығашша су тасып сөндіріп, қызымды қанатыма қайталамын. Аянып қалар халім жоқ. Айбат шексең алдыңа қаймықпай кеуде тосам. 5 белестей биігім деп жүрген 5 ұлымда алақанында аялаған жалғыз қарындасының қарғысына қала алмайды. Ендеше 5000 қолдай бел тұтқан 5 ұлымды атқа қондырып, 6-шы боп өзімде айқасқа шығамын. Нығметтің намысын жамылған азамат арасынан 6-ауың қарсы шығыңдар. Әділ күресте бағымызды сынайық. Дәулеттің дәрменсіздігінен жер шұқылап, қор болып отырған даушылар бұл жолы Нұрбайдың ұсынысынан бұрыла алмапты. Ақыры Нығмет әулетінің 6 жігіті Нұрбай тобына
қарсы шығады. Қалған жұрт екі жаққа бөлініп тілеулес боп тұрады. Әр көңілде күдік ұялаған, жанарда жас ұялаған жабырқау сәт еді бұл. Нұрбай ауылының жанындағы қырқаға жиналған жұрт екі рудың намысын көкпарша тартып таласқа еніп еді. Бір ру мен бір үйдің таласы, ер намысы мен ана арының айқасы басталған сияқты. Сайысқа шыққандар білегіне қамшы іліп, тақымына шоқпар басып, қойнына тас тығып, бір-біріне өшіге шүйлігіп еді. Оңтайға келсе шоқпармен соғып, жақындаса қамшымен жасқап, алшақ кетсе таспен атқылап аянбас айқас бастады. Сілкілесіп, жұлқысып, тіктесіп, тістеніп, беттесіп, белдесіп, бір сойқанның әр күшпағынан ұстасқан жайы бар. Үш қайтара қақтығысқанда Нұрбайдың балалары Нығымет тұқымының қарбаңдаған қолапайсыз үш жігітін шоқпармен қаңбақша қағып түсіріп еді. Алғашқы жеңіске желіккен Нұрбай туыстарының бір баласы қуанғаннан қырдан қиқу сала көтеріліп, айқас ортасына жетінші боп шауып кірді. Бұл сайыс шартын толық бұзғандық еді. Онсыз да шыбын жанын шүберекке түйіп тұрған Нығметтің руластары өре тұрды. Менің қызу қанды ағайым Момынқұл өзінің жаман байталынан қарғып түсіп, әкемнің астындағы атқа келіп жармасты. Атшылауын ұстап әкемді ер үстінен түсірді де өзі қарғып мініп қарсы шабады. Ұзын бақанды қолға алып Нұрбай тобынан сыпыра тиіп, қуып жүріп үшеуін сұлатады. Жеңіле бастаған әулетінің намысын жерден қайта көтеріп алады. Тағы бір айнала соққанда ағам төртінші етіп Нұрбайдың өзін сұлатып кетіп еді. Есінен танған Нұрбай қарт қара жерді құшып қала берді. Айқас аяғы айқындалып қалып еді. Ағам ер үстіндегі Нұрбайдың ендігі екі баласын ауылына дейін қуалап тоз-тозын шығарады. Әкем сұлап жатқан Нұрбай шалға жүгіреді, басын сүйеп көтереді. Есін жиған Нұрбай кемсеңдеп, "Сен бісің момыш?" дейді қалтыраған үнмен. "Қайтейін, осыны қалаған өзің ғой, амалым не ақсақал, бейбіт сөзге келмедің ғой", дейді әкем оған. Нұрбай күдер үзген бәсең үнмен, "Ендігісін өзің білесің момыш, бейде билік десен де, әлгі есер соқ болмағанда бұл күйге ұшырамас едім-ау, қайдан ғана келе қалды сол найсап, уәде бұзылған соң үміт те үзілді ғой", деп сұлқ түседі. Әкем айқасты тоқтатуға белгі береді. Ат айылын босатып дауласқандар 2 күн ойлануға мұрсат алады. 3-ші күні Нұрбай ауылынан шабарман келді. Біздің адамдар қайта кетті. Ата жолын аттап өтіп, баба салтын бұзғаны үшін әкем Нұрбайға азын аулақ ат шапан айыбын төлетіпті. Ал байғұс Зәпира лажсыз сағысынып тұншыға қайтып келді. Ағайым өмір бой мақтанатын жалғыз Дәулет пен Нығмет әулетінің намысын ғана емес, бүтін аз ғана Үсен руының да арын сақтап қалдым деп көрінген жерде күпінетін. Әкем оның бұл қылығын жақтырмаушы еді. Қарт Нұрбайға қол көтергенін кешірмейтін. "Ұрғаныңа ұлдары да жететін еді ғой", дейтін әкем кейісті үнмен. Ат астында ауып жатқан Нұрбайдың аянышты жүзі жүрегінде ұмытылмас бір түйткіл қалдырған-ау шамасы. Зәпираның сол бір қайғылы оқиғасынан кейін мен оны 2 жылдан соң көрдім. Баяғы батылдықтан, еркіндікпен, өжеттіктен жұрнақта қалмапты. Қатты шөгіп, ауым-сауым халге түсіпті. Шамасы бұрынғыдай бой түзеп, таранып, жинақты жүруді де ұмытқан-ау. Басындағы ақжаулығы да бозарып бітіпті. Жүрісіндегі өзіне тән ерке қимыл суға түскен кесектей еріп кеткен сияқты. Жәудіреген мөлдір жанары бұрынғыдай нұр шашпайды, жасаурап, солғындап кеткен. Айналадағының бәріне өшіге, жанымен жек көре қарайтын сияқты. Жұрт енді ол безілдеген Анаргүлдің жыбыр-жыбырына көніп болған, тіптен күйеуі дауыс шығарып, қол көтеретінді де болыпты, деп жүр. Осылайша қалың малдың қара күші, ескі әдет, тырнағы у боп жабысқан ру қатынасының ұзын қолы асау Зәпираның алқымына да бұғауын мақтап салып бұрап тастаған еді. Жанындағы жарқын нұрды өшіріп, үлкен сезімнің тамырын қиып біткен болатын. Енді жайнап тұрған гүл емес, күздің күлгін жапырағындай күн сайын солып барады екен. Зәпира да әйел басына түскен езгіні үнсіз көтеріп жүре берді. 1943 жылы ауылға демалысқа келгенде
Қайтыс болған бір ағайынымның үйіне көңіл айтуға кірдім. Сырттан елдің ең соңы болып белі бүкшиген, кір орамалы көзіне дейін түсіп кеткен бір әйел келді. Алғашында кім екенін танымай қалып, сәлем беруге орнымнан тұра бергенімде әлгі әйел асқан бір жылы мейіріммен құшып, еркелете сөйледі. Киізге қайта жайғасқанымызда менің хал жайымды, денсаулығымды, мынау қағынған соғыс кезіндегі амандығымды сұрай бастады. Өзінің ерте келіп сәлем бере алмағанына кешірім сұрап отыр. Сонда барып майшамның ала көлеңкесінде әйелдің Сәпира екенін әрең танып едім. Әбден қажып бітіпті. Шүйкедей боп шөгіп бүріскен күйі отыра берді. Шамның күңгірт жарығы әжімдерін адырайта, айқындап, тіссіз қушиған иегінде әйгілеп тұр. Мен шыдай алмадым. Жеңеше, қартайып кеткенің қалай? Сәпира алғашында бұл сөзімді естімегенде бейжай қалпы ауыр бір күрсінді. Сонан соң мұңлы жанарын маған қадап, жай ғана үн қатты. Ей шырағым-ай, жеңешең не көрмеп еді? Тобыңа 8 күшік асырап қосқанда жалғыз жанымның несі қалды дейсің? Әйтеуір аман жүргеніме шүкірлік еткейсің, шырағым. Бұл сөзді ол толғанып, қайғылы үнмен айтып еді. Ошақбай қарт мына сөзді ұнатпай бас шайқай берді. Асылық етпе, келін. Ауыл әйелдерінің бақыттысы өзің емеспісің бе, Сәпира? Есігіңді соғыс сойқаны қаққан жоқ, байыңды алдыңда, 8 балаңды алдыңда, бұдан артық не демексің Аллаға? Бөрік кигеннің бәрі азамат атын жоғары ұстап, халқын қорғауға аттанғанда, дәулет оғанда жарамады ғой, деп ызалы сөйледі Сәпира. Анасы сол үшін туғандай менің қорушым боп жәрбейіп отырған жоқ па? Оның үнінен мен сол баяғы қарсылық кегінің, зорлық көргісі келмеген бұлқыныстың, қалың малға деген қарғысының ұшқыны әлі өшпегенін аңғарып едім. Енді әпкемнің бой жетіп, жар таңдап ұзатылған кезін баяндайын. Мамыттан қол үзгенімізді естіген жұрт тұс-тұстан қыз айттырып, жаушы жіберуді көбейтті. Мамыттан кейін бар қалауды қыздың өзіне бергенбіз. Барар жерін, бақытын сеніп тапсырар азаматын өзі қаласын, деуші еді әжеміз. Әпкем әбден толысып, ауылдың бұрала басқан бой жеткені болды. Содан ба оның қолын қара жұмысқа тигізбей, тек өрнек тігуге отырғызатын еді. Әпкем кестенің не түрін, алаша тоқудың сырын, кілемнің өрнегін салуды үйреніп алды. Енді ол мойны мен кеудесін алқаға толтырып, шашына шолпы тағатынды шығарды. Үкілі қамшат бөркінің жиегіне де шегірмек тігуші еді. Саусақтары жүзікке толды. Ауылдың еркесі атанып, жиын тойдың айтыстың көркіне айналды. Өзі де еркін жүріп, ән күйдің ортасында өсіп, жасының 20-ға шығып бара жатқанын аңғармайда қалып еді. Кейбіреулер әпкеме кәрі қыз болып отырып қалады деген кінәратта таға бастады. Айттырып келгендерді алдаусыратып, сыпайы сөзбен сырғытып жібере беруші еді. Міне 20-ға да келіпті, мұның артын оңғарсын, дейтіндер де табылды. Бір күні ауылымызға 2 салт атты келді. Бірі Батырбек әулетінен шыққан Балтабай деген кісі де, екіншісі мұртты, енді тебіндей бастаған 25-тер шамасындағы бейтаныс жігіт екен. Әкем үйде жоқ. Жолаушыларға самауыр қайнатып дастархан жайылды. Жас жігіт басын сәл иіп үнсіз отыр. Кеседегі шайын баппен ұрттайды. Әпкеме айтқан 2-3 ауыз сөзі үйлеспеді. Олар кеткен соң біз ортаншы әпкеміз екеуміз әлгі жігіттің сызданған түрімен сызылған қылығын салып, сөйлеген оралымсыз сөзін қайталап мәз болыстық. Алғашында үлкен әпкем қосыла күліп еді, кенет лезде ашуланды. Біз одан сайын мазақтап күлдік. Осылай көпке дейін үлкен әпкемнің мазасын алып қоймаған соң, ақыры шапалақ жеп тындық. Кешке әкем үйге келгенде біз бүгінгі қонақтар жайын айттық. Өбиян үйден шығып кеткенде ортаншы әпкем екеуміз әлгілердің қылығын, жүріс-тұрысын, сөздерін салып мазақтадық. Сонан соң, жігіт Өбиянға ұнап қалса керек, біз күліп едік, қатты ашуланды, дедік. Әкем бізді тыңдап алды да жымиып күлді. Сөйтті де бұл оқиғаны екіншілей еске алмауды ескертті. Сөйтіп өзі бізге нақыл болар бір жайды айтып берді. Баяғыда байдың ерке өскен баласы ел-елден қыз айттырған екен. Бармаған жері, көрмеген қызы қалмапты.
Қасы көзінен нұр тамған небір сұлуларды көріпті. Ақылына адам бойламас әдептілерінде көріпті. Бірақ біреуін де ұнатпапты. Енді ол алыс сапарға аттанып 7 күншілік жердегі бөтен елге келген екен. Жүздеген ауыл аралап, тағы да ешбір қызды ұнатпапты. Осылай ел аралап жүріп, ол бір 6 қанат ақ үйге кезігеді. Алдынан толықсыған ару шығып, аттан түсіп, сусын ішіңіз, депті. Жігіт атын желіге байлап үйге кіреді. Төрге отырып қыздан көз ала алмапты. Қыз мұны елемегенде жайбарақат мейманға дастархан әзірлей бастайды. Шай қайнапты. Қыз лезде дастархан жайып жігітті әдеппен асқа шақырады. Жігіт, мен іздеген сұлу осындай ақ болар. Көркіне тоқтадым. Ал ақылы соған сай ма екен? Байқап көрейін деп ойлапты ішінен. Түрулі есіктен сыртта жатқан томарлар көрініп тұр екен. Жігіт, сынар жерім осы шығар депті де оқыстан сұрақ қойыпты. Құдаша, айып көрмесеңіз айта отырыңызшы, көлік атанау томардың қаншауын тартар екен? Жігіт қызды сүрінтер сұрақ бердім деп ішінен масаттанып отырады. Сол сәтте қыз сәл жымиып күліп жауап қатыпты. Жақсы ат болса бір-бірден тартар, жаманы болса екеуден артар. Жігіт мырс етіп күліп жіберіпті. Мұнысы мұқатқаным деген еді. Өзі іштей, бәсе ақылмен көрік сай келуші еді. Мынау қыз ақылы кемдеу біреу болды депті. Әйтпесе жаманы екеуден артар, жақсысы біреуден тартар дермеді. Жоқ, бұл менің теңім емес, жар болып жарытпас. Осылайша жігіт ешкімге көңіл тоқтатпай аттанып кетеді. Үйге келіп әкесіне бар жайды айтқан екен. 7 күн жол жүріп, қияндағы елдерді араладым, өзіме тең таппадым. Бір көрікті қыз кездесіп еді, өкінішке орай ақылы шамалылау боп шықты. Сынай сұрақ беріп едім, жақсы ат бір-бірлеп тартар, жаманы екеуден артар деп жауап қайырды. Ұлының сөзін естігенде әкесі күйіп кетіпті. Ой, сормаңдайым-ай, Есуастың үлкені сен екенсің ғой балам. Қыз өзінің байыбына бара алмаған көк ми сен болдың ғой. Шамасы сен қомағай дастархандағы бауырсақты қос-қосынан бұралақтап аузыңа тыққансың ғой. Қыз соныңды мінеген, ол ақылды ғана емес, дана қыз екен. Сонда жігіт бармағын шайнапты. Естеріңде жүрсін балаларым, деп күліп еді әкем. Бәлкім біздің үйге келген жігіт әдеп сақтап тартынған шығар. Шайды сыздықтатып ұрттады дейсіңдер ме? Иә. Онда мен сендерге тағы бір әңгіме айтып берейін, деп әкем сөзін қайта жалғастырды. Баяғыда қыз айттырған бір жігіт шаршап, шалдығып, шөлдеп бір ауылға әрең жетіпті. Қызы бар үйге бас сұғып демін алған екен. Алдына дастархан жайылып шай келіпті. Шөлдеп ерні кезеріп отырған жігіт қыз ұсынған шыны аяқты ала салып ұрттап жіберіпті. Абайсызда аузы күйіп шайды әрең жұтады. Көзі жасаурап қызға сездіргісі келмей аспанға қарай беріпті. Енді тіл қатпаса жеңілетінін біліп, жігіт шаңырақтың ағашына көзі түсіп, «Мынау қандай жердің ағашы болды екен?» депті. Сонда қыз күлімдеп, «Бұл саздау жердің ағашы, сабырсыз ердің жазасы» деген екен. Жігіт өзге тілге келмей аттанып кетіпті. Біздің үйге келген жігіт әлгі айтқандай қолайсыз жайға ұшырап қалудан сақтанған шығар. Әкемнің бұл сөздері бізді ойлантып тастады. Кейін байқасам, қыз айттырған жігіт қыз сынаймын деп отырғанда, оны ауылдың кәрі жасы түгел барлайды екен ғой. Арада 2 апта өткен соң Балтабай қайта соқты. Әкем екеуі оңаша әңгімелесті де қайтып кетті. Біз сияқты балаларға мұндай кеңестің жөнін айтпақ түгілі үй маңына жолатпай жіберді. Бірде әкем екеуміз қыстауға барғанбыз. Әкем жоңышқа шапты. Кешке ауылға жиналып жатқанбыз. Ойда жоқта Балтабай келді. Әкем мені қайраққа жұмсап жіберді. Іздеп таба алмадым. Кенет атын жетектеген жігітті көрдім. Жүзі таныс сияқты. Ол мені қасына шақырып алып атымды сұрады. Тәтті беріп мақтап жатыр. Ішім әлденеге сезіктенгендей болды да бағдарлай зер салдым. Алпамса денелі, ебедейсіздеу, шықшыты томпайған құс тұмсық, қоңыр жігіт екен. Саусақтары шектен тыс үлкендеу көрінді. Тәтті ұсынғанда алақанының мүйізденіп қатып кеткенін байқап қалдым. Қағазға ораған үгітпе темекіні сорып тұр. Киімі әжептәуір екен. Бірақ бүлтек салтақ болып өзіне қонымсыздау көрінді. Әкемнің қасына қайтып келгенімде Балтабай қоштаса бастады.
Асып жатқан атақы болмаса да адал жігіт, табан ақы, маңдай теріне сүйенген еңбекқор ер, қарапайым болғанмен жаны кең, жақында ғана әскерден оралды, деді Балтабай. Жарар, Балтабай. Ақылдасалық, қабырғамызбен кеңеселік, аздап мұрсат бер, деді әкем. Сөйтсем Балтабай жігітке қыз көрсетіп, қыз ұнаған соң екі ел арасында жаушылыққа жүрген кісі екен. Сол жаушылық парызымен Балтабай ауылға талай келді. Қалың мал мен кәде жайына дейін әңгімелесіпті. Сөйтсем әпкем мен Аюбай жиын тойларда, жастардың сауық кештерінде бірнеше рет кездесіп те үлгеріпті. Енді екі жақ берік шешімге келер алдында әпкемнің ойын білуге сұрау салды. Әпкем бұл сұраққа жауап беруден жалтарып, көзін тайдыра беретін. Бар айтқаны, мен бір байлаулы бұзау емеспін бе, әкем мен әжем кімге жетектетем десе еркінде, деген сөз болды. Бұл сөздің келісім сөз екенін сол кездің өзінде қаршадай басыммен мен де сезгем. 2 аптадан соң Балтабай Аюбайдың ауылынан 7 кісі ертіп келді. Ел жақсылары арнайы құда түсіп, баталы суға келген екен. Қалың мал жайы сөз болды. Келісім немен біткенін қайдам, әйтеуір әкем қыз ұзату тойы ең жақын дегенде 1,5-2 жылдан кейін өтетінін айтып отырып алды. Құдалар жағы оған көнгісі келмеді. Қазір ойласам, әкемнің сондағы той мерзімін ұзартуға күш салып отырғанының түрлі себептері бар екен ғой. Біріншіден, әкем дәулеті шалқып отырған бай емес еді. Сондықтан қалыңдықтың жасауын қолма-қол әзірлей қоюға шамасы жоқ болатын. Ал 1,5-2 жылдың ішінде әкем шәрі аралап, базар барып жүріп, қыз жасауын атына сай етіп әзірлеп үлгеретініне сенген сияқты. Екіншіден, болашақ отау тігетін екі жас бірін-бірі толығырақ білсін, қалыңдық дәуренін қызықпен өткізсін деген екен. Өбиян әпкем ренжімей аттансын, бойжеткен шағында көрер тамашасын қысқартпай-ақ қояйын деген қамқор көңілден шыққан шешім екен. Құдалар жағы болса келіндерін ертерек қолына алуға асығады. Кім біледі, қайдадан айнып кетіп, қыз өзге біреуді қаласа масқара ғой. Сонан соң даурығып дауласып жүргенің. Ондайда кейде өткізген малың түгел өнбей жырымдалып кететіні бар. Жігіт жағы соны да ойлап қыпылдаған сияқты. Өйткені қалың малы төленіп, енді келін боп түседі деп жүрген кейбір қыздар октябрь берген жаңа заманды арқа тұтқанына, сөйтіп өзінің сүйгеніне қашып кеткенін естіп те, көріп те жүреді олар. Дегенмен құда түсіп бата алысқан бұғауды көп ару бұза алмай көнбіс әдетпен кетіп жатқан. Базар күні еді. Аюбайдың ауылынан 20 шақты адам келді. Сөз бастары, жөн бастары, жол сілтері, Аюбайдың немере ағасы Оңғарбай деген ақсақал екен. Қонақтардың құрметіне мал сойылды. Бүкіл ауыл барын құдалардың алдына тосып, аяғынан тік тұрып күтіп жүр. Барлық сый-сияпаттан соң екі ауылдың игі жақсылары тізе қосып отырып бата алысты. Қонақтар ат-шапан алып көңілді аттанды. Бір жұмадан соң бізді Аюбайдың ауылы шақырыпты. Құдалар қалың малдың бір бөлігін бермек екен. Әкем бұл жолы барған жоқ. 10 шақты ауыл жігіттерін қасына ертіп көкем кеткен. Ертеңіне олар 5 жылқы, 2 өгіз, 30 қойды алдарына салып келді. Оның үстіне әрқайсысына жекелей сый-сияпат көрсетіпті. Өбиян мұңайып жүрді. Кім білсін, атастырған қыздың аяғына тұсау түскендей болатынын сезіп қынжылатын шығар. Көз алдында елі енші бөліскендей алыс-беріске түскені де қинай ма? Әйтеуір әпкем сынық мінез боп қалды. Мен әпкемнің қас-қабағын аңдып, бала көңілімнен шын қиналдым. Сөйтсем әпкемнің мұнысы сырт көзге көрсеткен мінез екен. Әйел баласының айлалы қылығын алғаш осылай сезгенімде мұзға отырғандай болдым. Өйткені әпкем маған бауыр ғана емес, шешем сияқты еді. Жастайымнан көре алмай қалған ана мейірімін мен әпкемнен тапқандай болғам. Сондықтан да оны ешкімге қимайтынмын. Жан біткеннен қызғанып шиыршық атушы едім. Менің ойымша әпкем өмір бойы осылай қыз қалпында қасымнан ұзамай қамқор боп жүре беретін сияқты көрінген. Жоқ, олай емес екен. Көкемдер алып келген мал лезде сатылды. Көкем базаршы болып, жан-жақтан әпкеме жасауға келе бастады. Өбиян енді
жібек киіп, жүріс-тұрысы өзгеріп, кесте тігуден басқа жұмысқа қол созбайтын болды. Үйіміз ою ойып, өрнек салатын, киім пішіп, кілем тоқитын шеберханаға ұқсайды. Әжем табақ аяқ, көрпе төсек, жасау жабдығыңды түгендеп, ине жіпке дейін қалдырмаймын деп отыратын. 6 айдан соң Аюбай күйеу жолдасы оңдас екеуі іңір қараңғысын жамылып елге келіпті. Бұл болашақ жармен жүздесудің басы екен. Күйеу бала ауыл шетіндегі топ талдың түбінде бой тасалап қалыпты да, жолдасы 2 қоржын арқалап жалғыз келіпті. Ондағы ойлары қызбен көрісіп, қалыңдық түнін бірге өткізбек екен. Мол сыйлықты көргенде жеңгейлер көңілденіп, көздері жайнап шыға келді. Оңаша отау әзірлеп, күйеуді құрметпен қарсы алудың қамына кірісіп кетті. Сол кезде күтпеген жерден әпкем тулап шыға келді. Күйеу баламен көрісуден бас тартып, бұлқан-талқан болып жүр. Оны жеңгелері, құрбылары қоршап алып ақыл айтып жатыр. Бірақ бұның бәрі ем болмады. Әпкемнің өңі қуқыл тартып, дауысы қалтырап, ентігіп отырып тіл қатты. Сұмдық-ай, не деген ұят еді. Бұл қай басынғаны, сонша асығып жау қуып барам екен? Алдымызда әлі жыл жатыр ғой. Неге соны ойламаған? Мұндай жеңілтектігі үшін жек көріп кететінімді ескертіңіз. Мұнысы несі? Менімен санаспай тосыннан тосын тосырлап жетіп келгеніне қорланып отырмын. О не дегенің жарқыным, ата жолы сол емес пе? Енді сен қалыңдықсың, қалыңдыққа күйеу бала келер болар, деп бір жеңгесі жұбата бастап еді, Үбиян тыйып тастады. Өз үйімнің оң босағасында отырғанда сонша басынатын мен оның әйелі емеспін әлі. Егер ендігі әрі қылжақтап осылай қылтиып келе берсе, қалыңдығы болуға қарсымын, солай айтыңдар, деп Үбиян бетін басып отырып алды. Үнемі салмақты, үні қатты шықпайтын, байсал мінез әпкемнің дауыс көтере алатынын, қарсылық көрсете алатынын, бұлтартпай бұйыра алатынын мен тұңғыш рет сонда сездім. Әпкем әлдебіреу күшпен жетелей жөнелетіндей тартынып, сандыққа сүйеніп тұр. Оның шырайлы өңі сұрланып, жұқа еріндері дір-дір етеді. Бұл қақтығысқа үлкендердің араласпайтыны қандай жақсы еді. Қызы қыласын ала алмай, ауылына қайтып бара алмай, Аюбай ағаш түбінде түн жарымына дейін тұрыпты. Оңдас әкелген қоржынын қалдырмақ еді, Үбиян бұған да қарсы шықты. Жоқ, айыпқа бұйырмаңыз, басын әуреге салып, базарлығын алып қалар жөніміз қайсы? Қоржын болса келе жатар, 10 күн болса көре жатар. Үбиянның бұл мінезінен құдалар жағы секем алғандай болған екен. Аюбайдың ауылынан әйелдер келгіштеп кетті. Әпкемнің жай күйін сұрап, алыстан сыр тартатынды шығарды. Үйге келгендері жеңгелерімізбен, Үбиянның өзімен сөйлесетін, не айтқандарын біле алмай сыртта қала берем. Ақыл айтып, қыздың алды артын орап алатын жеңгетайлар көбейді. Сөйтіп жүргенде тағы да 6 ай өтіпті. Ауылымыз енді асыға бастады. Киіз басылып, киім кешек жиі тігілді. Кестелі бұйымдар молайды. Қолының ебі бар өнерлі әйелдер бар ниетін салып аянар емес. Алынған жиһаздарды, тігілген бұйымдарды қайта-қайта ашып көріп, нақ бір көрмеде жүргендей-ақ масайрап мәз болсады. Осындай сәттерде әркім ойын ортаға салып, жиһаздардың кем-кетігі мен олпы-солпы жерлерін түзе түседі. Қолда бар мал сынапша сусып кетіп жатты. Базар сайын сатылып, ақшасына жасауға келеді. Аюбай өзінің хабаршылары арқылы әпкемнен жақсы лебіз естісе керек. Бір күні кешке оңдас қоржын көтеріп тағы келді. Бұл жолы жеңгейлер күйеу бала мен күйеу жолдасты қолпаштай күліп, жайраңдап қарсы алды. Қалжыңмен қағытып, әзілге қарық болысып жатыр. Оңаша отау тігіліп, оңдасты базарлығымен қоса сонда алып кірді. Отаудың ішін жиһазға жайнатып қойған екен. 2 жас алғаш рет осында жүздеспек. Аюбайды 1-2 жеңгей ішке алып кірді. 2 жігітті құрметті орынға отырғызып жеңгейлер жүгірісіп жүр. Сол кезде ауыл жастары жинала бастады. Қыз келіншектер қызыл-жасыл киініп, құлпырып алыпты. Бәрі де күйеу баламен жүздесіп, жақын таныспақ. Мұндайда әрқайсысы өткір сөзбен, оңтайлы әзілмен, ойнақы қылықпен, жарқын күлкімен көрінгісі келеді ғой. Күйеу баланы жан-жақты сынап, биігін білгісі келгендер жағалай ұтымды сөз айтуға тырысады. Кейбіреулер жұмбақтай сөйлеп астарлы пікірдің жауабын күтеді. Ай, қай жақтан туар екен?
деп күлген бір жеңгесіне Аюбайдың тура жауап бергені бар. Кеш батқалы қашан? Ендігі айда шыққан шығар. Аюбайдың аңғал айтылған адал шындығына біраз келіншектер шиқылдасып күлісіп алды. Шолпанның тұрағы қайсы екен? Ай мекені қайда екен? Деді енді біреуі. Аюбайдың жауабы тағы да қарабайыр болды. Тағы да көңілдегі шындығын айтып салды. Ай мен Шолпанның тұрағын үйде отырып қалай ажыратайын? Келіншектер қайтадан күлісті. Аюбай қызарақтап күйеу жолдасына қарай берді. Қысылғанда көмек сұрағансың Айбар. Жеті қарақшы жұлдызы қоныстасыңыз емес пе еді? Деп бір келіншек енді Аюбайдың қалжыңға олақ қара дүрсін екенін қағыта сөйледі. Шошынған болып даусын әдейі құбылтып тұр. Япырай, жарық жұлдызды жақын қондырғанымыз қалай болар екен? Қолды боп жүрмегей? Келіншектердің мысы әу бастан басып алған Аюбай енді шын мәнінде қысылып, жер шұқылай берді. Әлгі қалжыңға берген жауабы тіптен ебедейсіз шықты. Үніде араз болған баланың үніндей бір түрлі естілді. Жеті қарақшының мекенін аңғармаған едім, бірақ әйтеуір ұры болған жайым жоқ. Келіншектер тағы ду күлісті. Айдың жүзі толар кез қанша екен? Деді бір қу тілді жеңгей. Аюбай тағы ұтылды. Жеңгей, ол жағын білмедім. Ай мен жұлдыз сырына үңілген ғұлама емес едім. Аулымызда ондай тәуіп болған жоқ. Күйеу баланың бұл жауабына елдің бәрі күлгені сонша үй теңселе жаздады. Енді Аюбай тіптен жер болғандай күреңітіп еді. Осы кезде арашаға күйеу жолдас түсіп жеңгелеріне ұтымды қалжың айта бастады. Оңдас тіс қаққан қу екен, келіншектерге шалдырар емес. Дастархан жайылып алдымен шай келді. Әзіл күлкімен шай ішіліп болғанда ыстық ас әкелінді. Аюбайдың бүгінгі күні тұзы жеңіл тарта берді. Әбіржіп, қызарақтап, қиналып әрең отыр. Маңдайы тершіп мазасын қоса алыпты. Терін сүртем деп қайта-қайта орамалына жармасады. Дастархан жиналып, ойын-сауық басталды. Мұндайда алдымен айтыс жүретін әдет қой. Қыз келіншектер жағынан екеуі қосылып сызылта ән шырқады. Күйеулер жағына салмақ тастап жауап айтып отыр. Алайда жігіттер жағы жуық арада ән айта қоймады. Аюбайдың мойны салбырап, иіліп, бас көтерер емес. Аспан ашық, ай жарық, күн жылыда. Қол созыпсың аспанның жұлдызына. Күйеу жолы жіңішке деген сөз бар. Ізет көрсет ауылдың ұл қызына. Оңдас шыдай алмады білем, Аюбайды түртпектеп отырып әнге жетеледі. Оңдастың әдемі ашық дауысы бар екен. Аюбай соның берекесін кетірді. Әдетте қолма-қол қиыстырып жауап қайтару шарт. Аюбай оңдастың өлеңіне үйлесе алмай, даусы барлығып мүдіре берді. Екеуінің сөзі екі түрлі шығып тоқайласпай-ақ қойғаны. Қыз келіншектердің мерейі тағы да үстем болды. Түн жарымы болып қалғанын аңғармаппыз. Осы кештің ұйытқысы болып жүрген үлкен жеңгеміз бәрімізді үйге қайтарды да, бір-екі келіншек пен әпкемнің қимас құрбыларынан 2-3 қызды қалдырды. Мен бұдан кейінгі оқиғалардан бейхабар едім. Өйткені мені енді ол отауға маңайлатпады. Бәрін кейін естідім. Үлкен үйде оңаша қалған Үбиян әпкем бүкіл кештің барысынан хабардар болып отырыпты. Аюбайдың момындығын, жасықтығын, қалжыңға қарымтасы жоқ екенін де біліп алыпты. Енді ел тарап екі жасты жүздестірер сәт туғанда әпкем қасарысып отырып алды. Жеңгелерінің айтқанына да, құрбыларының тілегіне де көнбейді. Япырау, Бикеш-ай, бізді масқара етпекпісің шынымен. Өз ықтиярың болған соң келмеді ме ол екеуі? Енді көргенсіз ел атанбайық, деседі жеңгелері. Үбиян сол ызаға булығып қасарысқан қалпынан қайтпапты. Немене, ерке қыз дегенге шолжаң болғың келеме сонша? Ел рәсімінен бұрынғының жолынан аттап қайда бармақсың? Бүйтіп бізді қорлама, есті қыз өйтпес болар, бізде өзіңдей қыз болғамыз, десіп енді жеңгелері ашуға көшеді. Ақыры таң алдында Үбиян күйеу бала отырған отауға баруға келісіпті. Бұл кезде кеш бойы сөзден жығылып, терлеп тепшіп қысылған екеуі әбден қалжырап, оның үстіне қалыңдықтың соншама кешігіп, көңілдері қобалжып отыр екен. Осындай толқу үстінде тоқырап отырғанда Үбияндар кіріп келіпті.
Адамның берекесі бір кетсе, аяғы тайғанай беретін әдет емес пе? Аюбайлар тағы да жаңылыс басады. Қалыңдық кіргенде күйеу жағы ізет көрсетіп, орнынан тұрып қызды аялап қарсы алатын салтымыз ғой. Аюбалар абыржып оны да ұмытқан көрінеді. Әпкемдер кіріп келгенде орнынан тұрып қарсы ала алмапты. Оң босағада отырған қызға бұдан артық қорлық болсын ба? Онсыз да ызаға булығып келген әпкем лезде тәкаппарланып кеткен екен. Жігітке қол ұсынбақ түгілі мінін бетке басады. Жатыстарыңызға береке берсін. Жау қайтарғандай қалжырап қалған екенсіздер, мазаларыңызды алмайық. Қызға сөз салардан бұрын сөз мәнісін түсінер болар еді. Сөз қадірін ұқпаған өз қадіріне қалай жетпек? Кешіріңіздер, деп бұрылып жүре береді. Енді Аюбай намыстанып, ашулы аттанбақ болады. Жеңгейлер мән-жайдың тігісін жатқызып, жігіттің шымбайына батыра ақыл айтып, ашуын тоқтатып аттандырады. Оңдас кешірім сұрап, бұл оқиғаның елге жайылып кетпеуін өтініпті. Салт бойынша күйеу жағы таң атпай, ел көзіне ілікпей ауылдан аттануы тиіс. Екеуі лезде жүріп кетеді. Ертеңіне Үбиян әпкем тігілген киім-кешектерін лақтырып, жасауларын шашып, қатты ашуланды. Сонан соң мұңайып бір түрлі тұңғиыққа түскендей жүреді. Үй іші басуды айтқан жоқ, ашуды айтқан жоқ. 2-3 күннен соң Үбиян Аюбайға бармаймын деп қиғылық салып еді. Бұл жолы әкем айбаттанып кетті. Екінші рет бата бұзып, есектің миын жеді деймісің мені? Елге қайта-қайта қара бет болар жайым жоқ. Бұл кезде Аюбайда ауылына барып біраз талқыдан өткен соң ашылып, сөз қадіріне жеткендей болса керек. 2 айдан соң ол қайтадан бағын сынап, елге ұрын келеді. Бұл жолы ауылдың қыз-келіншектері еріндерін тістеп, еркін қалжыңға ерік берген жоқ. Сөйтіп Аюбайдың үйренген сөздері, ақыл кеңесі бұл жолы кәдеге аспады. Уақыт өте берді. Күйеу бала енді ауылға апта сайын келетінді шығарды. Үбиян әпкем бұрынғыдай емес, пешенеге жазылған осы шығар, деді де бәрін үнсіз мойындады. Қалың мал қанша көбейсе де қарамызға тұяқ қосылмай азая берді. Бәрі жасау жабдыққа жаратылып жатыр еді. Ұзату тойы қоңыр күзге қарай, жиын терін біткен соң басталмақ. Тойға әзірлік кезінде де басымыздан тақыр кетпеді. Ауылдық, болыстық әкімдер сұраққа шақырып әңгір таяқ ойнатуды шығарды. Қалың мал алғаныңды қағазға түсіреміз, уәкіл шақырып айдатамыз дегенді де айтты. Алайда әкем бұған сескене қоймады. Өйткені жығылып жатып сүрінгенге күледі дегендей, олардың өздері де қолдармен қоқыс шеңгелдегендер еді. Көрінгеннен пара алып, көрінгенге көз салып, алдынан өткенге алақан жайып, әбден ала көзденіп алғандар болатын. Әкем соны біліп, сескенуден аулақ жүр. Тіптен беттеріне тіке айтып салыпты. Бұл аймақта көзге сүйелдей көрініп отырған жалғыз мен емес, ел істеген тірлікті мен де істедім. Сендердің де құлқындарың мәлім, жемсауларың бүлкілдеп отырғанын да білем. Ал егер біреуіңнің тамағыңды тығындасам, екінші ауыз ашқалы дайын тұрсыңдар. Пара үшін жиған малым жоқ, сендерге пара берем деп жалаңаш қалар жайым да жоқ. Өз қотырымызды өзіміз қасып тыныш жүрейікті. Бәрімізде оңып тұрған жоқпыз. Мен қызымның көңілі үшін күнәһар атансам, сендердің күнәларың онан да асып жатыр. Сондықтан қорқа қояр, жаси қояр жайым жоқ. Онан да әрқайсын күн сайын дікектей бергенше үлкен бастыққа хабарлаңдар, неде болса соның алдында жауап берейін, деп әкем белсенділерді беттетпеді. Ұзамай үлкен бастық та келді. Шамасы біздің болысқа қарайтын милиция бөлімінің бастығы болса керек. Келуін келді, бірақ сұрақысы енді басталды. Не болды дейсіздер ғой? Тергеуге келген бастығымыз Үбиянды көргенде ақыл есінен адасқандай телмірді де қалды. Көрген жерден көңілі кетіпті. Енді ол бастықша сөйлеуден қалып басқаша сайрай бастады. Сұмдығы сол, ол әпкемді тоқалдыққа алуға бел байлапты. Бұл жолда қыруар қалың мал шашып, қара басын саудаға салудан тайынбайтынын айтып кетті. Енді есігіміздің алдынан әлгі бастықтың көлігі кетпейтін болды. Келген сайын сөз салып, өзеуреп отырады да қояды. Алғашында қатты айтуға әдеп сақтап, жаймен түсіндіріп жүрген әкем бір күні морт кетті. Шырағым,
Ұттап жүргенің не осы? Ел сенімінен садаға кеткір езбесін ғой өзің. Қатын үсті ететін. Сен сияқты ақымаққа кететін қызым жоқ. Сендер әділет жолын тұтынып жүрмін дейсіңдер ме? Қой терісін жамылған қорқау неме. Сенің де зауалың табылар, деп бетіне тіке айтты. Бастық мұндай жауап күтпесе керек. Орнынан атып тұрып есікке беттеді. Аттанып бара жатып әкемді қорқыта бастады. Көп ұзамай әкем айтқандай-ақ әлгі бастық кішірейіп бөлімшемізден ауысты. Көршілес қырғыз ауылдарына кетіпті. Ол жерде сәрсенбі сайын базар болатын. Бір базарда әлгі бастықтың әкіреңіне шыдамаған бір топ қырғыз жігіттері дедектетіп жүріп сабапты. Әділдікті сақтай алмаған, ел сенімін ақтай алмаған шолақ белсендіні өкіметіміз орнынан алып, мұндай қызметтен мүлдем аластады. Әкем бұл туралы тіс жарған емес. Шамасы сондай солақайдың кетуіне себепкердің бірі әкем болса керек. Жасау жағы біткен соң, әкем енді қызын күзде Аюбайға ұзататынын жариялай бастады. Той болатын күн белгіленіп, шақырылатын жекжаттарға хабаршы жіберілді. Тойға 2 апта қалғанда Өбиян ағайын туған жекжат жұрағаттармен танысуға аттанды. Әпкемнің қасына 2 жігіт, 3 келіншек ерді. Байқап отырсам, осынау дәстүрдің үлкен мәні бар екен ғой. Аулынан аттанып, қызықты дәуренмен қоштасар алдында қыздың ең соңғы рет емін-еркін салтанат құруы сияқты екен бұл. Бұдан кейін өз бетінше отау тігіп, өз түтінін түтететін кез туады. Танысқан қыз әкесінің ұрын бұтағын түгел қалдырмай аралап, қайта қауышқандай, қайта табысқандай боп аттанады. Біздің де араласқан адамымыз, тараған бұтағымыз мол еді. Әкемнің 4 әпкесі, әжемнің 2 інісі, нағашыларым, әкемнің нағашылары, өгей шешеміздің туысқандары, аталас ағайындарымыз, алыс берісі бар жекжаттары, міне осының бәрі Өбиянның серуендеп қайтар өрісі болатын. Аттанар алдында әжем ауылдың қыз келіншектерін, бар әйелдерді шақырып, қыз жасауын қызықтауға шақырды. Күн ашық еді. Ауылдағы бар әйел біздің үйге ағылып келіп жатты. Тегіс жиналған соң өзара шай үстінде ақылдасып, жасау жияр отауды ауыл шетіндегі көк шалғын алаңда тігуге келісті. Алдымен әжемнен келе жатқан үлкен кілем жайылды. Кілемнің өрнектері күн көзіне мың құбылып, айналаға әр бергендей. Оның қасына кішірек кілем жайылды. Бұл шешемнен қалған кілем еді. Отаудың өзі арнайы тігілгендіктен бе, ішіндегі басқұр уық-бауына дейін көз тартады. Алты қанат ақ отау ашық күнде ерекше әсем көрінеді екен. Жасау жабдық түгелденіп болған соң әпкемді ертіп келді. Ауылдың үлкен жеңгесі алдынан қарсы алып қолтықтады да отауға қарай беттеді. Осы сәттегі әйелдердің толқуында шек жоқ еді. Бәрі қыбырсыз тына қалды. Демдерін іштеріне тартып салтанатты сәт күткенде, кейбіреуі көзіне жас алып жатыр. Әлгі үлкен жеңгеміз босағаға жақындағанда Өбиянға тіл қатты. Отауыңа оң сәт тілеп, есігін аштырғалы тұрмыз, Еркежан. Отауың бақытқа толсын, иелері қайғысыз болсын. Даусы біртүрлі қалтырап шықты. Әпкем босағадан бірінші аттады. Қалғандары соңынан еріп, ішке енген соң әпкемді құшақтап игі тілектерін білдірді. Байқасам, әпкем жылап тұр екен. Бұл елден кетерін сезген қыздың қимас көңілінен шыққан жас па, әлде ағайынның ықыласына деген ризашылық жасы ма, ол жағын аңғара алған жоқ едім. Сәлден соң әйелдер үйге үлкен 2 сандық алып кірді. Іші толған асыл бұйымдар мен қымбат киімдер екен. Төрдің бір бұрышына апарып, сол көйлектерді шығарып ілді. Іргеге әшекейлі ағаш төсек құрылды. Оған мамық салынып, үстін майда жібекпен көмкерді. Жерге киіз кілем төселді. Енді зер салып қараған кісіге бұл отаудың мұнтаздай жаңа, мол жиһазды үй екенін бірден білер еді. Жаңа отауда алғаш рет мол дастархан жайылып, көл көсір шай ішілді. Ер атаулыдан біз сияқты ерме балалар ғана қатысқан еді. Шай үстінде жасаудың кем-кетігі жайлы келелі әңгімеде қозғалды. Енді немен толтыру керек екені сөз болды. Сонан соң жеңгейлер Өбиянға түрлі бұйымдар қоса бастады. Жақсы көретін қайын сіңілім едің, Бикеш, көзімдей көріп жүрерсің.
деп әрқайсысы кесе табақ, білезік сақина, алқа моншақтар сыйласты. Құдайға шүкір, Бекешжан, мұндай жасауға әркімнің қолы жете бермейді. Әжем мен қайнағаға ризамыз. Бүтіндей бір үйдің ине жібіне дейін түгендеп, іргеңді берік қондырғалы отыр. Мұндай жасаумен барған жеріңде де мерейің үстем болады. Осылайша шын тілектерін, адал көңілдерін білдіріп әйелдер тараса бастады. Мен дастархан қызығына беріліп, өрік мейізбен алданып отырғанда, тыстағы жақсылықтан құр қала жаздаппын. Апа, қыздың нөкер серіктері келіп тұр, деген көкемнің даусын естігенде тысқа атып шықтым. Төгілте киім киген қос келіншек, бұралған бір жас қыз және екі жігіт жол жүруге сайланып тұр екен. Әжем оларды үйге шақырды. Екі жігіт тыста қалды да өзгелері кірді. Өйткені жаңа отауға ерлер бас сұқпауы тиіс екен. Қайшагүл келіп, Үбиянды бауырына басып тұрып бақыт тіледі. Бақытты бол, Бекеш. Сол бақыт жолының бастамасын өзіңе серік боп жүріп, көргелі кеп тұрмыз, деді ол. Мұнан соң Үбиянды киіндіре бастады. Раушан түстес бүрме етек көйлекті кигенде әпкемді танымай қалдым. Керемет жарасымды екен. Көйлек сыртынан қынама бел көк барқыт бешпет киді. Құндыз бүркінің төбесінде үкі желбірейді. Қос бұрымының ұшынан күміс тамшы төгілгендей, арқасында әсем шолпы сылдырайды. Аяғында биік өкше оюлы етік, мойны моншаққа толы, кеудесін алқа көмкеріп тұр. Аппақ білегінде қос-қостан күміс білезік. Саусақтары сақинамен безенген. Тырнағына аздап сүрме жаққандай көрінді. Әжем күміс сапты қамшыны немересінің қолына ұстатты да оң сапар тіледі. Бәрі тысқа шықты. Көкем қарагер жорғаны көлденең тартып тұр екен. Бұған Үбиян мінбек. Сондықтан ба ер әбзелі ерекше. Ауыздықтан бастап сағалдырығына дейін күміспен көптелген жүген, тоқымымен тебінгісі барқытпен тысталыпты. Ер үстіне барқыт көпшік төселген, өмілдірігі төгіліп тұр. Көкем мен жігіттер әпкемді қолтығынан демеп атқа отырғызды. Осы кезде топ ортасына әкем келді. Аз үнсіз тұрды да алақанын жайды. Жиналғандар тегіс алақандарын жайысты. Әкемнің оң батасын алғаннан соң серуен тобы жолға шықты. Бүкіл ауыл тысқа шығып, Үбияндар көкжиекпен астасқан алыс қырқадан асып кеткенше көз жазбай қызықтап қарап тұрды. Сонда әшекей бұйымдар қайдан табылды дей көрмеңіздер. Әкемнің зергерлік өнері бар еді деп айтқан едім ғой, сол өнерін қызынан аямапты. Әкеме күн сайын көкемде көмектесіп жүрді. Үбияндар кеткен соң ауыл енді бүтіндей той қамына кірісті. Көкем базардан базар қалдырмай аралап, қоржын толтырып қайтады. Ауыл жігіттері білек сыбанып, қолға біз көрсетіп жүр. Әкем зергерлік ісіне бір жола беріліп алды. Мен қасында тұрып айтқандарын қалт жібермей зыр жүгіріп орындаймын. Әкенің тапсырмасын орындағаннан артық не ғанибет бар дейсің шіркін. Әкем ең алдымен балшықтан өзіне қажетті ыдыс жасайтын. Оған күміс теңгелерді салады. Оның үстіне жаңға үйеді де тұтатады. Біртіндеп шоқтанып бара жатқан ыдысқа қарап тұрған қандай рахат. Әкем көсеуімен көмірлерді аударыстырады. Мен ешкі терісінен жасалған қол көрікті басамын. Бір кезде ыдыс бетін көгілдір жалын шарпиды. Сол кезде еріген күміс сынапша толқып шыға келеді. Әкем оны аздап суытады да алау түстес ерітіндіні суық суға салып жібереді. Су быж етіп қайнап шыға келеді. Сонан соң балқыманы қолына алып әкем білезік соға бастайды. Өрнегін қаламмен сызып алады да ұстараның жүзімен кертіп қондырады. Мұндай кезде үй іші қыбыр етпейді. Бәріміз демімізді тартып, әкемнің тесіле қараған жанарына аздап дірілдеген саусақтарына зер салушы едік. Өрнекті қондырып болған соң әкем енді білезікті құммен жұмырлап ысқылайды да түтілген жүнмен тазалайды. Сонан соң үстіне ақ мүсәтір ұнтағын себеді де аздап отқа ұстайды. Ұнтақ тұтанған кезде білезікті оттан тартып ала қояды да тізесіне ысқылап жібереді. Сол кезде білезік жарқырап шыға келеді. Өз өнеріне деген сүйіспеншілігі шығар. Әйтеуір әкем әңгіме айтқанда, әшекей, өрнек жайлы
оның нақыстары жайлы көбірек сөз ететін. Әкемнің өнері өзге ауылға да белгілі еді. Алайда өзі үшін болмаса өзгелерден ақы алып ер әбзел, зергер бұйымдарын жасаған емес. Әкемнің кейін қолдан мылтық жасағаны есімде. Мылтықты әшекейлеп, өрнекті шүріппе жасады. Бірақ сынап көргенде мылтық атпады. Сонан соң әкем ызаланды ма, әйтеуір ұңғысына дәрі толтырып біздің көзімізше мылтықты талқандап тынып еді. 1 бөлімнің соңы.